Ал Костанайда алғашқы жастар лигасының финалдық ойындар өтті. Қатысушылар футбол, баскетбол, волейболдан өзара сынға түсіп, үздіктерді анықтады. Сәуір айында басталған фестивальде облыстың түкпір-түкпірінен 32 команда сынға түсті. Дені сау ұрпақ, ұлт болашақ жобасы шеңберінде өткен лиганың жүлде қоры 2 миллион теңгеге жуық. Жастарды спортқа баулып, салауатты өмір салтын насихаттауға арналған шара келер жылда жалғасын табады, дейді ұйымдастырушылар. Бұрынғы өткізілген бізге біздің жобалармен салыстыратын болсақ, бұрынғы жобалар ол 1-2 күнде өтіп кететін жаңа турнирлер. Оның жаңағы жастар жиналады, 1-2 күнде бір ойын өткізеді, сосын тарап кетеді. Биылғы жылдың форматы бойынша көп деген жаңа командалар өз-өзімен танысты, команда капитандары жаңағы бір-бірін білетін болды. Жоба бітетін болса да, ары қарай ойнап, уақыттарын жақсы өткізеді деген ойдамыз.